Қақырығы бар сияқты. Амбробене берсем бе екен? Тезірек жазылса екен. Мен де шаршадым. Күте тұрш. Біз қақырықты өз темпімізбен шығарып жатырмыз. Асықпа. Керек болса өзіміз-ақ шығарамыз ғой. Ей, қақырықтар, жиналамыз, көбейеміз, сұйыламыз, шығамыз. Ура! Біз көппіз, біз сұйылдық, біз дайынбыз. Тоқтаңдар. Сендер не істеп жатырсыңдар? Біз жөтелді дайындақ жатырмыз. Бірақ бұл бала әлі әлсіз. Қақырық көбейіп кетті. Демала алмай жатырмын. Біз бұлай боларын есептемедік. Сәлем, маған орын бар ма? Жоқ, біз онсыз да демала алмай жатырмыз. Кейбір муколитиктер қақырықты көбейтеді, ал кішкентай балалар оны шығара алмайды. Қақырық өкпеде жиналып, пневмонияға екелуі мүмкін. Дұрыс әрі сауатты ана болғың келсе, парақшама тіркел. Мұнда қалай болса солай емес, ғылыми медицина бар.